Алматыда жан түршігерлік жол апаты болды. Сейфуллин көшесімен оңтүстікке бағыт алған Тойота қатты екпінімен көпірдің оң жақ жақтауына соғылған. Одан кейін екінші беттегі бетонға ұрылыпты. Көлікте екі адам болған, оң рөлді көліктің сол жағында отырған жолаушы басымен айнекті сындырыпты. Осы кезде оның күре тамырын әлде темір, әлде шыны тіліп кеткен. Соңдарынан келе жатқан жедел жәрдемнің дәрігерлері өз беттерінше тоқтап көмек көрсеткенімен жарадан шапшыған қанды тоқтата алмапты. 25 жас шамасындағы өрімдей жігіт оқиға орнында тілге келместен көз жұмды. Получилось так, мы как раз вниз спускались, а в это время оттуда мы услышали только удар по капоту. Думали, лишь штукатурка осыпалась, ничего себе. Остановились, срочно смотрим, куда тут авария. Куәгерлердің айтуынша, Land Cruiser Prada-ның жылдамдығы өте үлкен болған. Көпірдің қос қапталына кезек ұрылуы да осыны айғақтайды. Көлік екінші соққыдан кейінде біраз жер сырғып барып, әзер тоқтапты. Буквально передо мною, ну, хорошо шел. Ну, не знаю сколько, но хорошо шел. Боком занесло его. Я думал, в мою сторону он пойдет. Я правее взял, сзади меня скорая, вот, 287 шла. Его занесло, сначала ударился правым краем, потом отнесло его, он ударился сюда. Здесь его крутануло. Я когда подъехал уже, который погибший, рука получается у него, голова из окна торчала, кровь лилась, ну, где-то из области шеи. Ал көлік рөлінде болған жүргізуші дінаман, бірақ куәгерлер оның қасындағы жолаушыға көмек көрсету орнында көліктің артқы орындығына өтіп алып, жантайып тығылып қалмақ болғандығын айтады. Жол сақшылары келген соң сыртқа шыққан жүргізуші марқұмды танымаймын деп безек қақты. Тіпті ол көлік ішінде болған жоқ, жол ортасына жүгіріп шыққан кездейсоқ жүргінші деп салды. Да, на друга моего тагу похож. А вы сегодня с ним виделись вообще? Да, я вот к нему выехал. Мы в Талгаре сидели, поехали в магазин и вот здесь что-то проехали. Пьяный был. Все как-то быстро, незаметно. Вот сейчас выхожу, я не могу поверить, что я это совершил. Араға біраз уақыт алып барып, суықтан есін жиған жүргізуші марқұмның жолдас екенін мойындады. Екеуміз бірге отырып, сыра ішкенбіз. Одан кейін есімді білмеймін дейді. Пили сегодня? Да. Что употребляли? Пиво. Сколько? Немного. А с какой скоростью ехали? Километров 40-60. Вот только развернулся, снизу вверх ехал. Вот здесь меня занесло, я это помню. А вот то, что его зацепил, точно не помню, потому что в алкогольном опьянении был. Жүргізушінің ішімдікке сылқия тойып алғандығын медициналық сараптама да дәлелдеді. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, өзі жол полиция басқармасына жеткізілді. Сыра ішемін деп адам ажалына себепкер болған жүргізуші куәлігінен ғана айырылып қоймай, 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы да мүмкін. Ақыр заман басталып кетті ме? Төле би мен Өтеген батыр көшелерінің қиылысындағы дүңгіршектің сатушысы дүние астан-кестең болып кеткен кезде дәл өстіп шошыныпты. Түнімен сауда нүктесінде бейқам жұмыс істеген келіншек таңға жуық дүние топалаң болып кетті. Не болғанын ұқпай қалдым дейді. Дүңгіршек сынықтарымен шашылған тауарлар басып қалған, оны үйінде астынан жедел жәрдем мамандары шығарып алды. Ол шұғыл ауруханаға жеткізілді. Келіншекті үрейлендірген ақыр заман емес автомобиль екені кейін анықталды. Куәгерлердің айтуынша, Төле би көшесімен батысқа бағыт алған бір көлік қиылыстан өткен соң жолдан тайқып, жиектегі дүңгіршек тұрған екен. Бір шетінен кіріп, екінші шетінен тесіп шыққан көліктің иесі еш саспапты. Тоқтамастан жолға қайта түсіп, тайып тұрған. Бір шетінен ортасына кірген ғой, қарсы қалай дейік бар далада жатыр. Ана жақта жатыр. Ішіндегі сатушы көрмеп пе екен, кім екенін? Енді есін танып қалған ғой, дұрдан кейін. Бұл оқиға жол сақшыларын да қайран қалдырып отыр. Үлкен жылдамдықта келіп, темірден жасалған сауда орнын соққан көліктің радиаторы, я болмаса қозғалтқышы зақымданбау мүмкін емес деп төңіректі сүзіп шықты. Бірақ бар олжалағандары бампер сынықтары ғана. Ал соққының қатты болғанына еш шүбе жоқ. Дүкен ішінде аузы мұрнына дейін тауарға сықап тұрған үш тоңазытқыш үш жаққа ұшыпты. Полицияның көлік алысқа ұзамауы тиіс деген болжам расталмады. Куәгерлер сипаты бойынша дүңгіршекті соққан кішілеу келген сұр түсті жол талғамайтын көлік. Қазір куәгерлер түсініктемесі негізінде көлікке іздеу жарияланды. Ал жұмыс орнында отырып, о дүниеге аттанып кете жаздаған келіншектің жағдайы жақсы. Дәрігерлер қатер сейілді дейді.
жарымда Фурманов пен Төлеби көшелерінің қиылысында жол апаты болды. Арақшы алған БМВ жүргізушісі соңғы кезде Алматы жолдарының медиу мұз айдынынан еш айырмашылығы жоқ екенін қаперден шығарыпты. Төлеби мен батысқа қарай ызғытып бара жатқан неміс автосының иесі Фурманов көшесінен өткенде рөлге ие бола алмай жиекте тұрған Тойота Нурат. По Төлеби, с того направления. И ее заносит, наверное, километров 70-80 шла она. Ее заносит, и она бьет вот бампер, крузак сот. Көңілді отырыстан шыққан жастардың түнгі қаланы аралаймыз деген ойы осылайша қайғылы аяқтала жаздады. Рөлде отырған достары қатты жараланып, жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Соққы кесірінен қос көлікке де әжептәуір залал келіпті. Әсіресе БМВ-ның алдыңғы бөлігі қатты мыжылған. Жол сақшылары апаттың сызбасын жасап, куәгерлерден түсінік алды. Серуеншіл жастарға Тойотаны қалыпқа келтіруге тура келеді. Ал арақ ішкені медициналық тұрғыдан дәлелденсе, онда ауруханада жатқан жігітке жүргізуші куәлігімен де қоштасуға тура келеді. Талғар ауданының ішкі істер басқармасы Благинина Ольга Анатольевнаға іздеу салады. Ұлты татар. 1975 жылы туған Ольга Талғар ауданы Гүлдала елді мекенінің тұрғыны. 2005 жылдың 12 тамызында үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп, әлі күнге дейін оралмаған. Бойы 175 сантиметр, көзі қоңыр. Үстіңгі ерінде тыртығы бар. Егер Ольга Благининаны көрген немесе қандай да бір ақпарат білетіндер болса, төмендегі байланыс телефондарына хабарласуларын сұраймыз. Туған туыстары Жүсіппай Шержановқа іздеу салады. Іле ауданы Екпінді ауылының тұрғыны. 1942 жылы туған қарт 2011 жылдың 12 мамырында үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп, бүгінге дейін оралмаған. Орта бойлы, толықтау. Оң жақ жағында тыртығы бар. Егер кімде-кім Жүсіппай Шержановты көрген немесе қандай да бір ақпарат білетіндер болса, төменде көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласуларын сұраймыз. 2012 жылдың 23 маусымында таңғы сағат 7:15-те Райымбек көшесі бойында 3-7 дүкені жанында ГАЗ 53 жүк көлігінің қатысы бар жол апаты болып еді. Осы оқиға кезінде велосипед мінген 14 жасар жеткіншек зардап шекті. Баланың туыстары осы апатты көрген адамдарға әсіресе 47-ші бағыт автобусында болған жолаушылардың көмегіне жүгініп отыр. Мән-жайды анықтайтын ақпараты бар азаматтар экрандағы нөмірлерге хабарласа алады.